Бұдан бөлек зиялы қауым өкілдері Қазақстан халқы үлкен тарихи таңдаудың алдында тұр деген пікірде. Сондықтан елеулі оқиғаға бейжай қарамай белсенді қатысу әрбір азаматтың борышы. Ата заңға өзгерістер мен толықтырулардың енуі елдің тұрмыс жағдайын түбегейлі өзгертуі әбден мүмкін. Біз жалпы президентімізді де және ата заңды да қолдауымыз керек. Референдум ол халық үшін қажет нәрсе. Референдум дегеніміз ол бүкіл халықтың пікірі. Сондықтан да оның меніңше жеке-жеке баптарына немесе жеке-жеке тарауларына арнайы дауыс берудің керек жоқ, тұтас дауыс беру керек. Сондықтан да менің жазушы ретінде, ғалым ретіндегі пікірім осы. Ол деген сөзде халықтың мұқтажы, халықтың тұрмысы жағдай жақсаруы керек. Сондықтан мынау атазаң соған кепіл болуы керек. Ең бастысы жаңағы осы атазаңды дұрыс қабылдау. Халықтың пікірін, халықтың талабын ескеріп, дұрыс атазаң қабылданса, менімше заңдардың бәрінің атасы дұрыс болса, тірлікте дұрыс болады.